Қайырлы күн, күн сейсенбі 12-ші қыркүйек, орталық коммуникациялар қызметіне қош келдіңіздер. Бұл күндері қызу талқыға түскен тақырыптардың бірі тіл, нақты айтқанда әліпби мәселесі болып тұр. Сол себепті әңгіме мемлекеттік тілдің бірыңғай әліпби стандарты төңірегінде өрбейді. Самый актуальный на сегодняшний день стала тема алфавита. Всех волнует, сколько же все-таки будет букв и звуков, и как он будет выглядеть вообще. Сегодня нам расскажут о едином стандарте алфавита государственного языка. На площадке службы центральных коммуникаций присутствует директор Республиканского координационно-методического центра развития языков имени Шайсултана Шаяхметова при Министерстве культуры и спорта Республики Казахстан Ербол Тлешев, главный научный сотрудник Института языкознания имени Ахмета Байтурсунова, доктор филологических наук, профессор Алимхан Жунысбек, а также Белял Куаныш, представитель компании Атила Групп. Алдымен Ербол Ерденбекұлы, бүгінгі күннің өзекті тақырыптың басын өзіңіз ашып берсеңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Кешеден бері өздеріңіз ақпарат құралдарында, жалпы қоғамда, ел арасында үлкен әліппеге байланысты әңгіме басталды, айтылып жатыр. Біз мамандар жалпы біздің рухани өмірімізге, мәдениетімізге, тілімізге жанашыр азаматтар бет бұрыс ретінде бағалап жатыр. Шынында да солай, латын әліппесінің көтерілген уақытын, қашаннан бері көтерілгенін айтылып жатқан қоғамда әбден піскен мәселе екені, ол кешеде парламент қабырғасында айтылды, ол бұрыннан да белгілі жағдай болатын. Біз соны мына жұмыстың маңыздылығы жөнінде тағы да бір қайталап өткіміз келеді. Осы 25 жылдың ішінде көп мынау экономикалық, әлеуметтік, басқа да реформалар жасалды. Енді кезекте осы біздің әліппиімізге келді. Осы тұрғыдан кеше әліппидің нұсқасы жарияланды. Бұны тағы да бір ескесіп айтқым келеді. Бұл бекітілген ақтық нұсқа емес. Сол үшін де бұл алдына жарияланып отыр, талқыға салынып отыр. Белгілі бір жұмыс тобының нұсқасының жаңағы бастапқы негіздеп қабылдауға болады. Ол кешеден бір ақпарат құралдарында басқа әріптестер арасында өзіміздің арамызда да кейбір таңбалар жөнінде болсын, басқа бір пікірлер болсын, әр алуан пікірлер туады. Қоғамда әр алуан пікірлердің тұрғаны дұрыс. Біздің сондай қоғам орнатып жатырмыз. Әр азамат өзінің айтуға құқысы бар, пікір білдіруге құқысы бар. Ал әліпби жөнінде бұл біздің тек қана лингвистикалық қана мәселе емес, бұл үлкен әлеуметтік мәселе. Себебі ертең бұл бүкіл әлеумет қолданатын, қоғам қолданатын, мемлекет қолданатын таңбалардың жиынтығы болғаннан кейін біз соған сол жаңағы әлеуметтік әрі лингвистикалық мәселелер ретінде қараймыз. Жұмыс тобының жұмыс дегендігі, бірнеше жұмыс дегендігі оның алдында айтылды. Ол қанша уақытта дайын болды деген сұрақтар болды, қашан дайындалды деген де сұрақтар болды, оны да жұмыс барысында өздеріңіз қоя бересіздер. Бізде шама шарқымызша оны жауап береміз, әділетін айтып. Сондықтан бүгінгі кездесуіміз сол әліппидің төңірегінде болады. Бұл өте жақсы. Ең алдымен осы орталықтың иелеріне біз шақырған рахметімізді айтқымыз келеді. Жүргізуші Ақсанаға рахметімізді айтқымыз келеді. Алматыдан арнайы Әлімхан Жүнісбек ағамыз келіп отыр. Мынау фонетика саласындағы ең үлкен жетекші ғалым Ахмет Байтұрсынов институтында. Бұл кісі сол университет бітірген 1960 жылдан бері айтсақ, бір 50-52 жыл сол бір бөлімде фонетика саласында фонетика оқылудың авторы, оны бүкіл жоғары оқу орындары қолданады. Сондықтан осындай мамандармен біз бірлесіп, тізе қосып жұмыс істедік. Ол кешеде парламентте айтылған мәселе болатын. Көп рахмет, Ербол Тлешев, Шайсултан Шаяхметов атындағы тілдерді дамытудың республикалық үйлестіру әдістемелік орталығының директоры. Ендігі кезекті Әлімхан аға сізге берсек дейміз, зерттеуші ғалым, лингвист ретінде өз ойыңызды білдірсеңіз. Қадірлі ағайын, ең алдымен бір мәселенің басын ашып алу керек. Латын әліппейіне көшу дегенді қазір көпшілік, тіптен бәріміз бір таңбаны екінші таңбаға алмастыра салу деп түсініп отырмыз. Олай емес. Латын әліппейіне көшу деген біздің қазіргі қазақ жазуына іргелі, күрделі реформа жасау деген сөз. Кез келген мемлекет, кез келген ел мезгіл-мезгіл өзінің жазуын жетілдіріп, пысықтап отырады. Сондай сәт мінекей қазір бізге де келді. Әрине, кез келген реформа деген
көпшілікті елді бір дүрліктірмей қоймайды. Оның қолдаушысы болады, оның қарсылары болады тағы-тағы. Менің айтайын дегенім, біз осы латын әліпбиіне көшуге байланысты реформаны өзіміздің қазақ тілінің заңдылықтарына сүйенген, заңдылықтарынан туындап отырған әліпби құрастырсақ деген ой бұл бірінші. Жалпы реформа деген үш бөліктен тұрады. Бірінші, қазақ тілінің өзінің төл дыбыстарының құрамын анықтап алу керек. Жасыратыны жоқ, қазақ тілінде қанша дыбыс бар дегенді қазір көпшілігіміз біле бермейміз. Төл дыбыстар құрамы деген не ол? Ол тілді өзге тілдерден бөліктеп тұратын өз алдына бір ұлттық бейне. Екінші, сол ұлттық дыбысқа қарай арнайы таңбалар алу. Таңба деген не? Ол сол ана дыбыстың қорғанышы, былайша айтқанда қауызы. Үшінші, сол әліпбиге байланысты емле ереже құрастыру. Емле ереже деген не? Ол сол дыбыстардың басын қосып, ұлттық сөз жасап тұратын дәнекер. Мінекей біз егер осы үш мәселені қатар шеше алсақ, онда мына жазу реформамызда нәтиже болады. Көп рахмет. Өз ойын білдірген Әлімхан Жүсіпбек, Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының бас ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының докторы, профессор. Келесі сөз кезегін Біләл Қуанышқа берсек дейміз. Жаңа латын әліпбиіне арналған конвертер жүйесін дайындап шығарған Атила Груп компаниясының өкілі. Жаңа өздеріңіз естігендей, мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиін, яғни жаңа латын әліпбиінің таңбаларын ұсынушы, яғни алғашқы нұсқасын қабылдаушы, алдымызда сөйлеп кеткен ағаларымыз, мамандарымыз. Біз енді сол алдағы уақытта қабылданатын жаңа латын әліпбиін халыққа қалай жеткіземіз, қалай насихаттаймыз, жазу әдісін қалай оңтайластырамыз, және біздің сан мыңдаған рухани қазынамыз бен кітаптарымызды жаңа қабылданатын мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиіне қалай аударамыз, және бұл әліпбиді тек қазақстандықтар ғана үшін емес, әлемдегі бар қазақтың ортақ әліпбиіне айналдыру мәселесін көздеп, соны зерттеп, зерделеп, осыдан 10 жыл бұрын басталған конвертер жүйесін дамытып, бүгінгі жаңа латын әліпбиіне лайықтап жасап отырмыз. Бұл конвертер жүйесі арқылы кез келген мәтінді қазақ әліпбиінде жазылған, мейлі ол кирил әліпбиінде, латын әліпбиінде, төте жазуда болсын, бір-біріне сәйкестіріп оқуға мүмкіндік бар. Және оны ұялы телефон пайдаланатын, компьютерде отырған, немесе интернетке қол жетімді кез келген адам пайдаланылады. Яғни ол тек Қазақстанда ғана емес, әлемнің барлық жерінде қазақ тілінде сөйлейтін, қазақ жазуын қолданатын біздің қандастарымыздың да бірдей пікір алмасуына, хат хабар алмасуына үлкен мүмкіндік туғызады. Біз алдағы уақытта, егер латын әліпбиінің нұсқасы бекітіліп, нақты шешім шықса, бұл енді жастардың, әсіресе бүгінгі интернет пен компьютерді қолданған кез келген адамның ең үлкен құралына айналады деп сенеміз. Рахмет. Көп рахмет. Енді бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері өздеріңіздің көкейлеріңізді жүрген сұрақтарыңызды қоюға мүмкіндік бар. Бірінші сұрақ. Егемен Қазақстан. Егемен Қазақстан. Енді бұл іске әрине халқымыз болып бәріміз қатты мән беру дейміз. Енді сіздерден сұрайтыным, қалайда бұл тілдің өз үйлесіміз заңдылықтар деген бар. Тіл заңдылығы, сөйлеу заңдылығы деген сияқты. Әлімханаға, осыны қалай үйлестірмекшісіздер, қалай осыны бұзып алмаймыз, бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, сен шын мәнінде енді ол былай, орыс тілінің біз үстемдігі бар мемлекетімізде. Ал осыдан кішкене сәл пәл жаңағы аластауға, осыдан құтқарылуға мүмкіндік бар ма? Латын әліпбиіне көшу дегеннің өзі жаңа сөзімнің басында айттым ғой. Ұлттық әліпбиімізді құрастыру бірінші. Ол не деген сөз? Ол қазақ тіліндегі
өзінің төл дыбыстарының басын ашып алуымыз керек. Қазақ тілінде бар болғаны 28 дыбыс бар. Әліпбиіміз осы 28 дыбыстың төңірегінде құрылу керек. Екінші, ол тек әліпби анықтап, дыбыс құрамын ғана анықтап қоймай, соған лайық ар жағында әдістемелік құралдар деген болады, оқулық деген болады, мұғалімдер дайындау деген болады, тағы-тағы оның ар жағында шаруасы көп болады. Ұлттық әліпби деген ол тілдің өзінің ішкі заңдылықтарынан туындап отырады. Өзі бұл кеше байқадыңыздар ма? Екі нұсқа ұсынылды ғой. Бірі ұлттық әліпби болатын, екіншісі интернет әліпби, техникалық әліпби былайша деп бергенбіз. Парламент соның екінші нұсқасын қабылдады. Интернет әліпби деген. Интернет әліппидің өзінің ерекшелігі бар. Оның ұтымды жағы, мына алдарыңыздағы қолдарыңыз үйренген пернетақтан аласыздардағы жұмыс істей бересіздер, ешқандай одан қосып алатын еш нәрсе жоқ. Ұлттық әліппидің жақсы жағы ол біріншіден тілдің ішкі заңдылықтарына сүйеніп жасалады, екіншіден оның қиындық жағы кейбір таңбаларға арнайы бағдарлама дайындауға тура келеді. Ол қаражатпен байланысты, тағы-тағы біраз нәрселермен байланысты болғандықтан оның осындай кішкене кемшілік демейміз, бірақ осындай арнайы істелетін шаруалары болады. Екі нұсқаның айырмашылығы мінекей осында. Ал жаңа сұрағыңыздың екінші жағына, қазіргі әліпбиімізді қадірлағайын. Қазақ әліпбиі деп айтудың өзі де қиын. Ол қазақ орыс әліпбиі. Егер турасын айтсақ, орыс қазақ әліпбиі. Өйткені әліпбиіміздің жартысы орыс тілінен енген дыбыс, таңбалар, дыбыстар. Екінші жағы соның орыс тілінен алған емле ережелер. Егер біз латын әліпбиіне көшетін болсақ, 40-50 бас артық оқулықтардағы емле ережеміз өзінен өзі түсіп қалады екен. Өйткені әліпби қазақтың өзінің ұлттық тұрқына икемделіп жасалады. Бұл жерден де мәселені орыс тіліне қарсылық, орыс тілінің емле ережесіне қарсылық емес. Төркіні бөлек орыс тілінің емле ережесімен таңба дыбыстарын төркіні бөлек қазақ тілінің емле ереже дыбыстарына әкеп байластырып, соның қанжығасына байлап бергеніміз осы уақытқа дейін сол артық тірлік болды. Содан құтылсақ, содан құтыламыз. Орыс тілінен, орыс әліпбиінен емес. Осы жағын ескерген дұрыс болады. Рахмет. Келесі сұрақ. ТДКЗ. Вот в Волговите будет 25 букв. Наших читателей интересует, что будет с тем звучанием, как можно написать, допустим, буквы, которые в русском языке до этого были. Это вот «э», «ю», «я», «ц» и так далее. То есть, допустим, как написать слова, которые пришли из иностранных языков. Допустим, слово «эволюция». Как вот это слово будет писаться на латинском алфавите, на казахском языке. И достаточно много критики уже сейчас озвучивается в социальных сетях. Будут ли менять вот этот вариант в случае, если общественность не будет довольна тем вариантом вот этим, получается? Спасибо. Спасибо за вопрос. По первой части вашего вопроса, у нас в алфавите сохранена буква «С», и «Ф», и «В», о чем вы говорите. Это не русские буквы. В русском языке тоже их не было когда-то. И в русский язык они вошли через французский или немецкий язык. Футбол – не русское слово. Цех, цирк – не русское слово, да? И мы вот это сохранили. Ну, «ю», «я» – это не звук. Это просто буквы. «Ю» – это «и», «у». «Я» – это «и», «а». Это просто знаки, условные знаки. Таких звуков «ю», «я» в русском языке таких звуков нету. Есть буквы, да? По второй части. Если про общественность сказали. Этот проект, вариант, мы берем вот этот вариант за основу, да? Этот вариант полностью показывает всю гамму звукового строя казахского языка. В этом варианте все казахские звуки. Да? Ни один звук, ни ползвука от этого варианта не отстал. В то же свое время, в конце 20-х годов,
когда Ататюрк, Кемаль Ататюрк принял вот этот алфавит, которым пользуются тюрки, да, наши братья, у них оставили слово «х», букву «х», звук «х». Вот у нас «Карагөз», да, «Каратенгиз». Они говорят не «Каратенгиз», а «Гараденис». Уже говорит, подзабыли свой исконный звук «х». Да? Азербайджанцы тоже подзабыли, но азербайджанские во второй реформе, которые второй раз приняли алфавит, они восстановили этот звук. Они восстановили звук. У нас такой проблемы в этом варианте нету. Любой казахский звук нашел свое место в этом алфавите. В то же время плюс вот эти звуки, которые пришли нам через русский язык, скажем. Не русского языка, а через русский язык, да? Почему оставили? Ахмед Байтурсунов в 20-х годах, точнее в 24-м году, у нас был первый съезд ученых. Назывался на казахском языке «Казахтын билимпаздар съезды». Ну, переводите, получается ученые, да? Ахмед Байтурсунов, Елдос Омаров, Миржахов Дулатов, Халил Досмухамедов, там многие-многие, которые они основали казахскую лингвистику. Все основатели казахской лингвистики собрались на этом съезде в Оренбурге. И такой спор шел. Елдос Омаров сказал, исключить из казахского языка звуки, взаимствованные из арабского языка. В частности, «э», в частности, «ха», вот «ха», и звук «ха», «аш», да, который мы обозначаем. Ахмед Байтурсунов выступил против этого. Ну, говорят сейчас ученые, Ахмед Байтурсунов только оставил буквы казахского языка. Это не совсем точно. Ахмед Байтурсунов боролся за иноязычные звуки, скажем, за букву «ха». «Ха» – вот «джаухар», «гаухар», «жахан» говорим. Это не казахский звук. Но Ахмед Байтурсунов сказал, если применяются эти буквы в казахском языке, есть слова, которые встречаются, эти буквы, звуки, их надо оставить. Вот этот принцип, байтурсуновский принцип. Тогда было слов 15, 20 от силы, ну 30 от силы. Сейчас у нас в третьетомном терминологическом словаре порядка 10-12 тысяч слов, которые связаны с этими звуками. В, Ц, Ф, скажем, да? Как мы будем исключать из терминологии 10-12 тысяч слов? Да? Они уже применяются в ферментах химии, биологии, физики. Систему Си по физике, да? Система Си по физике. Без системы Си физика не физика. Без периодической таблицы Менделеева это химия, не химия. Но там все эти звуки присутствуют, да? Весь мир пользуется этими звуками. И обозначают они своих, зафиксируют в своих алфавитах. И поэтому мы эти звуки оставили. Это уже, я скажем, вот про Байтурсуновский, да, скажем, потом Кудайберген Жубанов, потом Сарсен Аманжолов, да, наши выдающиеся, наши корифеи казахской лингвистики, они поддержали. О, Ахмед, вот вот слова сейчас, вот в казахском языке ни одно слово нет, которое начинается с «э». «Асель», «асель», «адема» – все это арабские и персидские слова, не казахские слова. Мы не скажем сегодня исключить слово «а», звук «а». Казахский звук. Все слова, которые активно пользуются, это не казахские слова, это арабские. Арабские тоже иностранные слова, как и французские, как русские, как немецкие. Поэтому здесь принцип таков. Да? Мы не скажем же, вот восточные слова оставляем или западные исключаем. Да? У нас есть казахский язык, грань, и есть иностранные слова, иноязычные звуки. Поэтому мы вот сейчас, учитывая международную коммуникацию, да, роль Республики Казахстан в коммуникационном мире, глобальном мире, скажем, да, Казахстан же не закрытая страна, да, мы стремимся, да, чтобы иметь свой вес в глобальной экономике, глобальной политике, скажем, да, учитывая во все векторы, еще много векторов нашей политики, которые нам наметил президент Нурсултан Абишевич Назарбаев, мы должны вот взять, вот вчера нам говорили про английский язык, только сейчас в английском языке более миллион слов. 15% английских слов, 80% иноязычные слова. 15%. В русском языке 30% исконно русско-славянских слов, 70% взаимствованные слова. У нас соотношение 65% примерно. Это исконно казахские тюркские слова, 35%. Одна треть – это иностранные слова. Мы говорим вот, на русском языке магазин, не русские слова, продукт, не русские слова, скажем, да, картоп,
даже не русские слова. Мы же на это не обращаем внимания. Там через русский язык приходит, мы говорим, все это русские слова. Это международные слова. Мы должны учитывать, дать, в первую очередь, алфавит должен дать всю гамму звуковой строй казахского языка, во-вторых, должен учитывать реалии сегодняшнего мира. Мы исходили из этого. Спасибо. Ербол Ердембекович, был у Тудайкиза еще один вопрос о том, если алфавит не понравится, что делать? Ну, алфавит так, не знаю, так можно говорить, понравится, не понравится. Но я говорил, отдельно, об отдельных звуках должен быть речь, да, об отдельных звуках, да. В целом алфавит не нравится, я не знаю, как ответить даже. Это не квартира, не машина, не одежда. Некоторые слова, может быть, да? Некоторые звуки, да, если более научным принципом, да, более углубленно, более точно будет наши коллеги нам подсказывать, да, мы вернемся к некоторым звукам, некоторым буквам, скажем так. Но в целом алфавит за основу берем этот вариант, потому что, ну, там речь идет о нескольких буквах, да, не в целом алфавите, а нескольких. Мы же не собираемся А поменять, Б поменять, М поменять, да, а за основу берем этот алфавит. Но некоторых, если более научный, более точный, мы еще рабочая группа будет работать, дальше она продолжает работать, да. Вот Алекен сейчас уже на неделю приехал почти работать бок о бок, чтобы вместе мы поработали, да. Другие наши члены рабочей комиссии, которые находятся в Алмате, в Астане собираемся. Мы тоже смотрим все, тоже читаем все, да. Мы тоже делаем анализ. Мы собираемся анализ. Вот говорят. Почему говорят? Просто говорят или обоснованно говорят? Если обоснованно говорят, мы обязательно вернемся. Көп рахмет, келесі сұрақ. Спасибо. Ассаламу алейкум. Алдымен құтты болсын дейік. Бірінші сұрақ, енді бірыңғай стандарт кеше ғана таныстырылды парламентте. Бір күн өтті дегенмен, ұтымды бір ұсыныстар бар ма? Осы нұсқаны жетілдіруге қатысты халық тарапынан жалпы ғалымдардың арасында. Екінші сұрақ, дәл осы жоба бекітілгеннен кейін қандай шаралар қолға алынады? Неден бастау керек жалпы бұл латынды халықтың арасында кеңінен тарату үшін? Жалпы жоспар бойынша, сосын жалпы сіздердің ойыңызша не істеу керек? Мен бірінші сұраққа жауап берейін, екінші жартысына өзің жауап бересің, жарай ма? Егер көпшіліктен көңілге қонымды, әдістемелік тұрғыдан, сауат ашу тұрғысынан ұтымды ұсыныстар болып жатса, ол міндетті түрде қабылданады. Көпшілік болғаннан кейін ондай ұсыныстар болады деп ойлаймыз. Кеше ғана қабылданды, әлі біз түгел не келіп, не қойып отыр әлі білмейміз. Жалпы бір нәрсені әр уақытта есте ұстау керек. Жаңа айттым ғой, кезіген реформа елді бір дүрліктірмей қоймайды өзі. Оның қолдаушылары болады, қарсылары болады. Сондықтан жаңа Ерекең айтқандай, соның мәнді ұсыныстар бар ма? Жоқ, әйтеуір мәнсіз ұсыныстар, әйтеуір айту үшін болатын ұсыныстар бола ма? Осы жағын әрқашан біз ескеріп отыратын боламыз. Халықтан түскен кез келген ұсыныстарды міндетті түрде комиссияның отырысында талқыға салынып отырады. Сонан соң мына осы әліпбидің нұсқасының өзі қазір көпшілікке таратылады. Кафедраларға таратылады, институттарға таратылады, мекемелерге таратылады, мектептерге дейін таратылады. Сол кезде барып, өзі ананың алдында тұрған әліпбиге қарап ұсыныс жасау деген сол кезде басталады. Оның бәрі ескеріледі. Мен бірінші сұраққа байланысты әлекең сәл толықтырайын. Кешеден бері айтылып жатыр, әлеуметтік желінің бәрінде, интервью, баспасөз бәрінде Шайхметов атындағы орталықтың ақпарат мониторинг деген бөлім бар бізде. Сол 4-5 қызметкері бар, сол 4-5 қызметкер соның бәрін бізге дайын деп жатыр қазір. Ол қандай пікір болсын бізге, қандай қолдаған, мәселе ол емес, мәселе қандай пікір алды, скриншот деген бар ғой, қандай пікір алды, соның бәрін біз қаттап жатырмыз. Ертең соның бөліп жатырмыз шыққа. Әліпбидің әлеуметтік қоғамдық мәселесіне байланысты туындаған сұрақтар бірінші, екінші жалпы тілдікке туындаған сұрақтар, үшінші тура әліпбиге байланысты туындаған сұрақтар. Сөйтіп үш блокқа бөліп, біз соны өзіміз сараптап, оның анықтамасын жазып, оны біз ертең мына жұмыс тобының комиссиясына ұсынамыз. Ол кісілер мысалы енді
әрекеңдер қазір уақыт олмай атыр, әр жеген келу бәр батыр боксер болмағанда ақпараты өліп кетар ғой. Сондықтан осы күтлердің әр қайсында қағыс қамасын деп, әр қайсында біз жеке-жеке бәріне жеткіземіз. Айтылған бүкіл сөз, бүкіл әңгіме, сол айтып отырмын ғой, бір бөлім, мысалға, қазір 24 сағат, кешегі режимде біз 24 сағат жұмыс істедік. Сол біздің екі қызметкер кезекшілік істеді, сол кезекшілікпен қазір бір апта біз жұмыс режимі істедік. Қосымша жастарды волонтерлар жұмысқа алып отырмыз. Өйткені үлгермей отырмыз. Бірнеше кітапханаға арнай компьютер қойдық, сол бойынша біз жұмыс істеп отырмыз. Бұл талқыланып жатқан, айтып жатқан үлкен, бұл мен мысалы қуаныш жағдай. Әртүрлі пікірлер айтып отыр ғой, естіп жүрміз. Бірақ бұған халық бейқам емес. Халық бұны күткен, күткеннен кейін де, жаңа шыққаннан кейін де олар өзінің пікірін айтып жатыр. Тіпті жай айтқанның өзінде соны көріп, соған мән беріп, бұл халықтың тағдыр шешім мәселесі екен. Рухани, мәдени жұмысымыздың үлкен бір арнасы тарау ретінде қарап жатқан ең бірінші барлық осы микрофонды пайдаланып рахмет айтқым келеді. Иә, осы тұрғыдан келгенге деп солай қарауымыз керек. Қазір жаңағы теріс оң деп емес, қайсы дұрыс, қайсы қоным деп қарау керек. Мынаны оң жақ, мынау сол жақ деген әңгіме емес, қайсы қонымды. Жағымдылық жағынан емес, қонымдылық жағынан қарау деп айтар едім мен. Пайдалы жұмысқа. Біз ондай азаматтарға рахметтен басқа айтарымыз жоқ. Керек болды ма сондай азаматтарды біз сол арқылы өзіне поштасынан шығып, біз комиссияға шақырып тыңдауға дайынбыз. Өйткені ондай ол ана қысқаша айтқан шығар, мүмкін айтар ойы бар шығар. Ондай азаматтарға біз дайынбыз. Жаңа Әлекең айтып кетті, бүкіл облыстарға, тіл басқармаларына, облыстық әкімдіктерге, жоғары оқу орындарына әліпбидің нұсқасы таныстырылым кеше, таныстырылған нұсқасының бәрі кеше бүгін қалған бүгін түске шейін жіберілді. Олардан алынған, алынбағаннан хабар алып отырмыз. Алынды ма, көрдіңіздер ма, пошталарыңызды ашыңыздар деген сияқты. Сондықтан біз кең түрде халыққа таратуға, қандай пікірді болса да тыңдауға біз бейілдіміз, оған мүдделіміз. Біз сол үшін де біз керекпіз, сол үшін жұмыс істеп отырмыз. Көрдіңіздер ма? Осы жағынан. Жоспарға байланысты екінші жұмыс. Оның қабылданғаннан кейін қандай жоспар болатындығы кеше парламентте анау тапсырмалардың, берілетін тапсырмалардың жобасы ретінде сол негізге алынды жобасы. Бірнеше баптан тұратын, сол жоба бойынша қазір өкіметте, парламентте бірлесіп қоян қолтық жұмыста жүріп жатыр. Қарғарап отырсаңыздар. Ол да кейін тапсырма болып, әр министрліктер ма, әкімдіктер ма, оқу орындар ма соған шығатын болады. Көрдіңіз ба? Бұл енді қазір бұл әліпби дейтін бір экономикалық реформа деп, мысалы, мына заводты мына жақта салып болам, мына егінді мында егіп болам деп айтатындай емес та бұл. Ахмет Байтұрсыновтың бір керемет сөзі бар, ахаңның сөзі, алаш көсемінің. Ол айтады, біздің жұмысымыз, мұғалімді, ғалымды жұмысымыз, құрылысшының жұмысы сияқты, қойшының, малшының жұмысы көзге көрінеді емес, алыстан орағытып барып соғып, кейде кейбір жұмысымыз бүгін көрініп қалады, кейде ұмытылып қалады, кейде кейін көрінетін жұмыс дейді. Сондықтан бұл жұмыстарға бір өлшеуге болу қиын да, сондықтан өзінің бір енгі міне пісті осы қабылдан дегеннен кейін барып, содан кейін бірден ол қазір дайын біздің құзырлы мекемелеріміз. Оның жоспары жоғары оқу орындарына қалай жүреді, мемлекеттік мекемеге қалай жүреді, халықпен қызмет көрсететін орындар бар ғой, онымен қалай жүреді, банктермен қалай жүреді, иә, транспорт саласында қалай жүреді, оның бәрінің нелері алғашқы жобалары осындай-осындай болады деген жұмыстардың бәрі тиісті министрліктер мен ведомстволарда қарастырылып жатыр. Мысалға, өзім қызмет істейтін мәдениет және ақпарат, мәдениет, кешіңіздер, мәдениет және спорт министрлігінде, тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінде сол жоспардың тіпті нұсқасына шейін бар, істеліп жасалып дайындаған. Тек қана осыған қарап, осының әлгі бір күн мерзімін ескере отырып, соны іске қосамыз деген жоспарымыз бар. Рахмет. Құрметті қонақтар, бізде Facebook әлеуметтік желісінде тікелей эфир жүргізіліп жатыр. Онда мынадай сұрақ бар екен. Ғани Әбдісадықов деген кісіден, бүгінгі күнге дейін жарық көрген әдеби туындыларымыздың жағдайы қалай болмақ? Оған мен жауап бере кетейін. Кеше ғана парламентте тыңдау болған кезде біз көрсеттік. Жалпы ғылым техника дамыған бүгінгі күнде, егер бұрынғы әдебиетіміздің электронды нұсқасы болса, ортада терілген, жазылған, біз оны шындығын айту керек, 3 секунд жеткілікті. Кез келген томды, Абайдың 4 томын, барлық қазақтың классикалық шығармаларында, ғылыми кітаптарында әп-сәтте жаңа латын әліпбиіне аударуға ешқандай қиындық жоқ. Тек қана қазіргі ескертетін мәселе,
жаңа латын әліпбиінің емле ережесі қаралмағандықтан, әлі жасалмағандықтан, ұсынылмағандықтан біздің сұнған конвертер жүйемізде кейбір кемшіліктер болуы мүмкін, бірақ ертең бекітіліп, нақты ережелер ұсынылса, біз дәл сол уақытта ең бір кемелді, халыққа қолайлы конвертерді ұсынатынымыз міндетті түрде. Және одан бүкіл халық тек қана қолайлық көреді, қажеттілігіне жарайды деп сенеміз. Сондықтан одан алаңдауға негіз жоқ деп есептеймін. Мына сұрақты маңыздылығына сақсын кесіп қосып кетсем бола ма? Аха, шынында да халықтың үлкен бір қаупі ойланатын. Мынау сауатсыз болып қалмаймыз ба? Кеше классикам жетпей қалмай ма? Мынау жақсы өзекті маңызды әдебиеттерді оқи алмай қалмаймыз деген қауіп туады. Енді мен оған мынандай мысал келтіремін. 29-шы жылы латынға көшкенде, немесе 40-шы жылы кирилға көшкен кезде біздің мұраларымыз оқылмай қалған жоқ. 29-шы жылы қандай еді, 40-шы жылы қандай еді? Мүмкіндік компьютер деген жоқ. Машинка қатерді, оның өзінде де екі ауылда бір машинка болса жақсы, ол заманда. Қазіргі кезде мына ұлттық Алматыдағы академиялық кітап, академияда Алматыдағы ұлттық кітапхана кешіңіздер, Астана қаласындағы ұлттық академиялық кітапхана да, сосын жоғары оқу орындарында, қазір облыстың кітаптарының барында мыңдаған, миллиондаған кітаптардың, иә, PDF варианты, яғни терілген варианты, Word варианты ма, кітапханада электронды вариант тұр. Біздің Шаяхметов орталығының өзінде 3000-ға жуық бүкіл қазақ тіл білімінің кітаптары Word варианты, PDF варианты, бүкіл варианты тұр. Мысалға, мына Біләлмен жұмыс істеп отқан кезде біздің Word вариантымызды көзімізше бір томдық кітапты 2 секундта аударады. 2 секундта. Мен өзім куәмін, Алматыға арнайы барып, жұмыс орнына барып көргенде, Абай жолының 1600 беттік Абай жолын мен барғанда 7 секундта аударған. Кеше парламентте 3 секундта аударды. Жарайды, 1 минут болсын Абай жолына. Енді Абай бәр тонны 1 минуттен 4 минуттей қойық, мысалға, қарап отырсаңыздар. Енді қазір дұрыс кітапқа, қағазға қойып, басып кітап шығарып, халыққа тарату өте қажет. Кітап дүкенінің жүйесі өте қажет. Бірақ халық қазір кітапты электрондық сайттардан, порталдардан оқитын болды ғой. Көрдіңіздер ма? Ал соған жаңағы айтып отырған дұрыс. Қазір біз мына жобаны берсіз, одан жаңағы әртүрлі бір емдерді нәрсе шығып қалуы мүмкін. Ол жобасы тіркелгеннен кейін оның әр дыбыстың емдережесі, сөздердің тіркесі, қазақтың сингармония заңының бүкіл заңдылығы мынаның осы жадқа кіргізіледі. Оның жады бар ғой, оның өзінің есі бар да. Сол жадына есіне кіргізілгеннен кейін ол тек қана соның қатесі орындап шығады. Ал сол нәрсені айтайық, бір күнде мысалы Абай жолын 3 секунд аударатын болса, 8 сағаттық жұмыс уақытында қанша минут, қанша секундта бірнеше күнде бүкіл қазақ классикалық әдебиетін 1-2 күннің ішінде апарып іліп қоюға болады. Сондықтан сауатсыздық жағына келіп, ұрпақтың арасында жалғастық, ол бір нәрселе. Екінші бір түсіндіре кететін мәселе, ертең латын әліпбиі кіргеннен кейін мысалға, белгілі бір уақыттан кейін кіргеннен кейін шартты түрде, ешкім кирилл әліпбиін оқымай енсен, кирилл әліпбиінің бәрін жауып тұрса деп айтпайды. Екі алфавит бірнеше жыл қатар жүреді. Қаласаңыз кирилды оқыңыз, қаласаңыз латынды оқыңыз. Бүгінде ағылшынды оқып жатырсыздар ғой. Арабша білетіндер арабшынды оқып жатыр. Қытайша оқып келген қазақтың қанша мыңдаған жастар Қытайда білім алып келді. Ал Қытайдың әліпбиінің қаншалықты қиын екенін білесіздер ғой. Ал сол қиын әліпбиге мен өзім балам оқыды. Үлкен балам Қытайда 1,5 жылдың ішінде Қытайша емін-еркін жазады, емін-еркін сөйлейді. 1,5 жылдың ішінде өте қиын әліпбимен, оған бейтаныс әліпби. Ал латын әліпбиі біздің көшеге шықсаңыз латын әліпби. Сауда орталығына барып латын әліпби. Мәшинеңіздің нөмірі, қалтамыздағы құжатымыз, үйдегі телевизорымыздағы жазу, кір мәшинесіндегі жазу, үтіктегі жазу, ас үйдегі әртүрлі тамақ пісіретін жаңағы электронды электр шайнектерімізден бастап көзіміз қанықты ғой біздің қанша айтқанмен, көрдіңіз ба? Сондықтан бұда ең бастысы сол ниетте халықтың осыны түсінгендігінде, қажеттігін сезінгендігінде. А біздің қоғам оған түсінген, оның қажеттілігін сезінеді. Мысалы қолдайтын да кешеді бері мәселе айтылып жатыр ғой соның бәріне. Осы жағынан келгенде біздің қоғамда соншалықты бір аға айтты ғой, реформаның кезінде реформаның қиындығы бар. Кеше Бекболат мырза айтты ғой, бір бөлмеден бір бөлмеге көшкенде қиындығы бар деп. Дұрыс айтады. Сондықтан ол белгілі бір, бірақ оны біз еңсеру керек. Болашақ үшін оны біз еңсеруге, сол өткелден өтуге біз міндеттіміз. Соған әрқайсымыз жұмыс істеуге міндеттіміз. Сондықтан бәрі орнымен болатынына мен өзім мысалға бек сенімдімін. Ерболат, мен осы сөзіңізге қоса кетсем, мүмкін Әлімханаға сіз сөйлеп алыңыз. Мен бір ауыз, қазір кеш. Осындай бір дөңгелек үстелде бір жазушының, белгілі бір жазушымыз атын атамай қойын, айтып еді, оқылатын шығарма,
қай әліппемен жазсаң да оқылады, оқылмайтын шығарма қай әліппемен жазсаң да оқылмайды. Дұрысы оқылатын шығарма жазу керек деп еді. Сондықтан әлігі ана оқылмай қалады, мына оқылмай қалады деген ол әлігі бір бітпесіпке себеп көп деген қазақтың сөзі бар. Соның дүркін. Екінші айтатын нәрсе, қадірлі ағайын, мынау жасалып жатқан жазу реформасы, мына бүгінгі біз үшін емес. Ол анау келесі ұрпақ үшін жасалып жатқан нәрсе. Ахмет Байтұрсыновтың сөзі бар. Ел бүгін үшін, менікі ертең үшін деген. Яғни осы жасалып жатқан әрекеттің бәрі келесі ұрпақ үшін, келесі ұрпақтың санасын ұлттық тұрғыда, ұлттық жазудың үлгісінде қалыптастыруымыз ба деген әрекеттің бұл басы ғана. Рахмет. Жаңа ағалар айтып отыр ғой, бұл конвертер жүйесі кеше бүгін ғана жасалған дүние емес. Бұл шындығын айту керек, ең алдымен шетелдегі қазақтарға керек болған. Осыдан 10 жыл бұрын олар зерделеп, мына Қазақстанда шығып жатқан кітаптарды, ақпараттарды қалай өзіміздің әліпбиде немесе төте жазуда латын графикасында қалай оқимыз деп солар зерттеп бастаған. Яғни бұл 10 жыл бұрын қолға алынған дүние, және ол қатарға қосылып, кейін Қазақстандағы санындағы кітаптар шетелдегі қандастарымызға осы конвертер жүйесі арқылы жеткен. Енді Attila Group компаниясының ең бір ерекшелігі, біз сол мамандарды, ең алғашқы жасаған мамандарды өзімізге әкелдік. Солардың бүкіл тәжірибесін пайдаланып, бүгінгі конвертерге олардың бүкіл техникасын, мүмкіндіктерін пайдаланып отырмыз да. Бұл жердегі бір жаңа айтып кеткен жаңа латын әліпбиі тек Қазақстанды ғана ойламауымыз керек. Біз шетелдегі қазақтарды да осы латын әліпбиінде оқуына, немесе латын әліпбиінде жазылған дүниені өз әліпбиіне аударуға мүмкіндік жасауымыз керек. Сонда ғана біздің елбасымыз айтқан Қазақстан әлемдегі бар қазақтың отаны деген сөз бар ғой. Ендеше біздің қабылдайтын бірыңғай стандартты әліпбиімізде әлемдегі бар қазақтың ортақ әліпбиі болады. Сондықтан бұл неше жылдан бері зерттеліп, зерделеніп жасалған дүние ертең міне мемлекеттің, елдің игілігіне міндетті түрде жарайды деп сенеміз. Рахмет, келесі сұрақ. Добрый день, Тенгриньюз. Скажите, пожалуйста, вот со вчерашнего дня читатели комментируют вчерашние новости и задаются очень многими вопросами. Среди них такой распространенный, что ранее в казахском языке, точнее сейчас в казахском языке 42 буквы, сейчас в новом представленном 25 плюс 8 диаграфов, да? Куда остальные делись, остальные 9, да? Потом вот не хватает букв туда, э, о, н и х. Потом еще вопросы возникают касательно вот правописания буквы «у». Вот в латинском варианте, по латинице это будет как «w», да? При чтении каких-то слов то тоже возникает непонимание. Также с буквой «ж». То есть когда пишем в латинице «асхана», то это читается как «ажана», да? Как бы. Ну, такие моменты. Поясните, пожалуйста, еще один такой вопрос. Куда обращаться населению в случае, если какие-то вопросы возникают вот по данному варианту алфавита? Это какой орган, телефон и так далее? В каком виде это может все приниматься? Спасибо. Спасибо за вопрос. Да. Там здесь читают 42 буквы. Мы здесь не должны читать знаков, букв, а мы должны считать, как я сказал, звуков. Все ли казахские звуки присутствуют? 42 буквы – это искусственный алфавит. У нас таких звуков-то нету в казахском языке. Вот Алекен сказал, 28 всего звуков. 40, вот во всех нормальных алфавитах, вот скажем, в английском языке алфавит 26 букв, да? У них звуков 44, по-моему, да? 44 звуков, да? Они 44 звуков передают с помощью 26 знаков. А мы наоборот, у нас всего 28 звуков, а мы аж 42 буквами дали. Это уже неправильно. Сейчас теперь никуда звук не делся. Главное, буквы может куда деться. Да? Вот скажем, я и ю. Да? Таких звуков-то нету. И казахским языке, русским языке тоже нету. В русском языке я это и а. У – это и у. И в русском языке, и в казахском языке. А зачем таких букв держать? Твердый знак, мягкий знак. Нам в казахском языке нету необходимости их держать. Да, скажем, да? У нас такой нету. У нас сингармонизм
не определяется мягким знаком, не знаком у нас определяется, у нас определяется слогом. Слово его. Буммен анықталады, жіңішкерікпен. А оларда русский языке таңбамен аяқталады. Сол үшін оған таңба деп тапқан. Мягкий знак жіңішкерік белгісі деп. Поэтому, да, мы, исходя из исконной звуковой системы казахского языка, то, что надо, чтобы полностью определить и представить каждому звуку место, стало 25. Мы не хотели, чтобы она была 25, 26, 26. Заранее мы цифру не придумывали. Она так и стала 25. А 8 диграфов, это с помощью которых мы не даем недостающуюся в латинском алфавите, да, знаков, да, алфавите, знаков-то 26, а у нас звуков 28. Еще у нас есть звуки, которые, я сказал, через русский язык к нам пришли, да, В, Ф, С. Мы должны их тоже там им место дать. И поэтому получилось он с цифрами, да, 25, там 33, 42, да, скажем. Здесь надо, я еще раз говорю, я прошу вас, коллеги, просто правильно поймите, нам надо сначала охватить всю звуковую систему казахского языка. И этот вариант эту задачу выполнил. То есть охвачены все звуки казахского языка, плюс звуки, которые у нас пришли через русский язык, скажем, В, Ц, Ф, да, и через арабский язык Х, Э. Мы тоже их оставили, как я вначале слово сказал. Потом правописание, вот на У, да, все задаются вопросом, да. У нас тоже был вариант У дать, как У, как У. А у нас, у англичан, вот все думают, да, вот сейчас вот на алфавит смотрят, да, многие смотрят через призму английского языка. Правильно? Они обязательно сравнивают английским языком. Но латинский алфавит, это не английский алфавит. Да? Английский язык на основе латинского алфавита. Как казахский язык будет на основе, и французский язык на английский. Не надо путать язык с алфавитом. Мы путаем английский язык с латинским алфавитом. Алфавит английский, язык английский, алфавит латинский. Язык французский, алфавит латинский. Вот эту грань мы должны смотреть. И не надо нам этот... Говорят, вот почему на английском языке? Мы просто привыкли. Вот у нас говорят... Сейчас, по данным, около 20% казахстанцев в каком-то уровне знают, оказывается, английский язык. Значит, каждый пятый человек, да? Да, скажем. Да, это городские главные, да? Которые вот в совместных фирмах, да, скажем. И они постоянно сравнивают казахский с английским и с буквой. У нас произношение другое. Английский язык другой системой. Казахский язык другой системой. Поэтому мы должны в первую очередь не английские буквы нам в алфавит ставить, а мы должны взять классический латинский алфавит, да, классический, не смотреть ни на английский, ни на другой язык, и дать свою звуковую систему. А вот, вот про какую букву сказали? W, да? W. Ага. Он сейчас он добавит. W, вот у нас есть U, потом O, потом E. У нас целый ряд. В английском языке, русского языка такого ряда нету. Видите? И вот это каждая буква, вот это вариант, смотрите, это часть какой-то системы, да? Какой-то ассоциации, какой-то координации, скажем, да, системы. Мы берем один звук, сравниваем с другим языком, почему-то говорим. А если эти звуки будем менять, меняется система уже. Меняется координация, меняется место. На это тоже смотреть. Но еще раз я скажу, если будут дельные предложения, вот поэтому по телефону можно обращаться в комитет по языкам и общественно-социальной работы министерства вот, вам, да, культуры и спорта и центр Шаяхметова. Телефон 48-48-83-67. Ага. Если будет занято, второй телефон 40-40-83-93. Два телефона. Постоянно у нас будут наши сотрудники на этом телефоне. Если надо будет мне звонить, мой прямой телефон 40-63-83. Можете звонить, пожалуйста, звоните. Угу. Всех волнует проблема, как будем писать международные слова, термины, то есть
Здесь есть международная практика. Посмотрите, русский текст в кириллице пишут, и вдруг там на латинском название компании, имена людей, рекламы, и арабском языке то же самое, и китайцы так и делают, вся Европа делает. Так что, как будем писать международные слова, здесь проблемы нет. Вот этот принятый международный стандарт мы тоже возьмем. Вот этот принятый алфавит позволяет написать все эти слова международным стандартом. Другой вопрос. Просто интересно. Всех казахов пугает вот этот знак W. Звук, который обозначается с W, в английском языке есть. Артикуляционно, перспективно вы все это нормально воспринимаете. Абсолютно идентичный звук есть в казахском языке, это вы не воспринимаете. Вот психологический момент какой. В русском языке этого звука нет. Поэтому они наш кокчетав пишут, произносят как? Кокчетав. Меняет своим звуком В. Поэтому, этот звук один из самых частотных в казахском языке и, самое главное, имеет морфологическую функцию. Самый важный момент. Поэтому с этим звуком, видимо, с самими казахами нам придется еще повозиться. Спасибо. Келесі сұрақ, құрметті әріптестер, уақыттығыз сол себепті қысқа да нұсқа қойсаңыздар сұрақтарыңызды. Аға, менің атым О.Е.Р.Кен. Өркен. Кешелі бері өз атымда өзім жаңылысып жүрім. Азаттық радиосынан Өркен Жойемерген. Бірінші, Ербол Мырза, сізге қойылатын сұрақ. Кеше сіз парламентте айттыңыз, ұсынылған нұсқалар, әліпбидің нұсқасы 100-ден асады дедіңіз. Парламентке неліктен осы кеше парламентке ұсынылған нұсқа ғана келді? Басқалары сонда парламентте талқылауға сай келмей ме, лайық емес пе? Осы сұраққа жауап берсеңіз. Екінші сұрақ Әлімхан Мырзаға. Әлімхан аға, бұған дейін сіз қызмет атқаратын институтта сіздің қызметкерлеріңіздің кейбірі бір таңба, бір әріп, бір дыбыс деген ұстанымда болған. Қазіргі сіздің ойыңыз қандай? Мына нұсқамен келісесіз бе? Кешегі ұсынылған талқылауға. Рахмет. Өркенің бірінші сұрағына байланысты. Өркен енді атың шатасатын ештеңке жоқ. Бес әріп, алты әріппен өркен болып жазылады. Өз атыңа өзің шатаспауын тілеймін біріншіден. Сондай жақсы тілек айтқым келеді саған. Екіншіден енді ойлаңыз өркен. Бәріміз ойлайық. Парламентке бір 100 нұсқа келсек не болар еді? Бұлай ойлаңыздаршы, мысалға. Қарап отырсаңыздар. Сондықтан жұмыс тобы қараған 100 нұсқаның ішінде 100 нұсқаны шартты түрде 3 топқа бөлуге болады. Бірінші, мамандар дайындаған нұсқалар, иә? Екінші, IT мамандары, математиктер немесе басқа сала дайындаған нұсқалар, үшінші, әуесқой нұсқалар. Мысалға, әртүрлі адамдар келеді. Мысалға, бір азаматтар келді, мен өзіме келді бір азамат, үлкен кісі, ақсақал, құрметті азамат. Менің әліпбиім мен бүкіл жеті ағайда, бүкіл Қазақстан қазақша сөйлейді, 7 жылда бүкіл әлем қазақша сөйлейді деді. Соған өзі өте сенімді. Соған үлкен том жазып алып келген. Мысалға, алфавитінде енді фонетикалық жүйе, лингвистикалық жүйе бір қалыпты, бір нәрсе қабылданған кезде мысалға, мүшәйра, жыр мүшәйрасын жарияласын мысалға. Осындай мүшәйра болады деп. Соған енді өлең ұсынған кезде комиссия айтады ғой, мына өлеңге келеді, мына өлең деген ұйқасы бар, ырғағы бар, мына өлең деген келеді. Керемет емес. Сол сияқты бір белгілі бір талап болу керек қой. Оны арға жүру үшін сондықтан сол талаптың тұрғысынан да қарадық. Ол біріншіден. Мен ойымды аяқтайын енді. Аха. Микрофон қайсыз? Нақты осы. Неліктен алынды сіздерді? Оны кім ұсынды? Айтайын, тағы да айтайын. Оны кешеде айтқам. Кешеде тыңдасаң, айтайын. Біз диакритикадан қашып, диграфқа неге бардық? Тағы айтам. Диакритика ноқаттар қою дыбыстың суретін береді. Диграфтар беру дыбыстың өзін береді. Немесе сол дыбыстың жуық дыбысталуын береді. Мысалға. Бұл осы тұрғыдан келдік біз. Неге мысалға ағылшын тілінде, француз тілінде 3 дыбысы 1 дыбыс болады. Неге олар бір таңбаны ойлап қойсамады? Неге 3 дыбысы оқылуымен 1 дыбысты беріп тұр? Өйткені олар дыбысын сақтағысы келді. П
Пежо деген сөз неге 8 таңбамен жазылады, неге Пежо деп оқылады. Мынау Экспоға, ана Экспоның несінде, эмблемасында көп қой жазыр. Оқсаңыз футури деп жазылады, егер ағылшынша білмеген адам оны футури деп оқиды. Ол футури емес қой, фиж қой. А неге сөйтіп оқиды? Сондықтан сондай диграфтар, триграфтар беру жалпы әлемдік лингвистикада әліпби құрастыру тәжірибесінде әлемдіктің мына филологиялық хабар бар адам біледі. Олар дыбысты таңбалау үшін керек, дыбысты көбейту үшін емес. Сондықтан ағылшын тілінде кім айтқан ғой ахаң? Ағылшын тілі жөнінде ахаң айтқаны бар, ит деп жазады, шошқа деп оқиды дейді. Алтай Аманжоловтың айтқаны бар, Ливерпуль деп жазады, Манчестер деп оқиды дейді. Бірақ сол оқуды бүкіл әлем соған төзіп, сол ағылшынды үйреніп жатыр соған қарамастан. Неге? Өйткені ағылшындар әлемге ыңғайлы болсын тіліміз деп жатқан жоқ, біздің тіліміз сақталсын деп жатыр. Сондықтан диграфтар беру, қостаңба беру, өркені өркен деп жазу, ол тек қана тіл сақтауға, дыбыс сақтауға байланысты. Егер оның үстіне ө қойсақ, саған жеңіл болатын еді. Өні тауып аласың да қоя саласың. Бірақ ол ө. Ол дыбыстың өзі емес, дыбыстың таңбасы. Әлемде әліпби құрауда жіңішке дыбыстарды емен беру қасына е қосып айту кездеседі. Әлекеңнің кітабы бар, төл жазуға байланысты. 36 беттік кітабы бар, соның 17-ші бетінде Әлімхан Жүнісбек, мына автор қасында отыр. Ол кітапта әні емен беруді кезінде Ахмет Байтұрсын ұсынған. Біз сол е принципін алдық диграфтарға, дауыстарға. Дауыстарға аш принципін алдық. Ана қабылдауға соған дайын болсын дедік. Одан жазуымыз біздің көбейіп кетпейді, қазір көбіндер ойбай көбейіп кетеді деді. Біз Алтынбек Шәріпбаевтың есептеуі математик бар ғой өзіңіз, латын құрып жүргенде. Сонда диграфтар арқылы жазу кеше мен айттым. 1.8%-ға жазу көбейеді. Ол кейбір адамдардың аттары болуы мүмкін, ұзақ өзінің аты. Ол өзінің аты мысалға деді, менің атым мысалы көп болып кетті ғой деп. Ақ көп Ербол деген атты ішінде де көбеймейді мысалға. Көбейетін аттан бізде көбеймейтін аттар көп. Оған жасалды. Сондықтан соған байланысты. Әлекең жауап берсін енді, олай өркен. Жоқ, мен кешіріңіз, мен нақты біз ұсындық деп тұрсыздар ғой. Кім? Білім және ғылым кімдер олар? Жұмыс тобы. Олардың ішіне кімдер кіреді? Оның ішінде жұмыс тобының бүкіл мүшелері кіреді. Кімдер енді нақты білім және ғылым министрлігінен? Кешіріңіз, сұрағыңызды кейін анықтап алсаңыз, өйткені уақыт өте тығыз. Айналайын, былай болсын. Мен қысқа сұраққа өркен айналайын. Тілдің емле ережесі деген болады. Сен мені де жұрт қазір мазақ қып жүр, әйелім қан болдың ғой сен деп. Қай емлемен оқимыз? Қазіргі емлемен оқимыз ба? Жоқ, мына қабылданған нұсқаға байланысты емлемен оқимыз ба? Ол емлемен оқитын болсақ, онда өркен болады, ешқайда кетпейді. Екінші, мынау дұрыс байқағасыз, біз өзі жарияладық, айттық. Ұлттық әліпби деген кезінде мінекей. Оны жасағандардың өзі, тіптен бірі өзім болатынмын. Екі жоба барды, екіншісін таңдады. Оның өзінің артықшылықтары бар әліппидің. Ал енді сізге ұнай ма, ұнамай ма деген сұрақ. Маған ұнай ма, ұнамай ма, ол өз алдына әңгіме. Жоғарғы билік парламент қабылдады ма, мен соған бағынамын. Бөлек қазір сұрап алсаңыз, біткеннен кейін баспасөз. Құрметті әріптестер, өкінішке қарай бізде уақыт тығыз, сол себепті жұмысымызды аяқтаймыз. Әлі тіл мәселесіне қатысты, латын әліпбиіне көшу мәселесіне қатысты көптеген отырыстар, дөңгелек үстелдер өтеді деп сенеміз. Қатысуға шақырамыз, белсенділік танытуға шақырамыз. Сау болыңыздар, рахмет.